Алматы «Атамұра» баспасы екінші сынып математика оқулығының 55-бетіндегі сегізінші есеп. Сызба бойынша есеп құрастыр, оны шығар. Алдымен есепте беріліп жатқан сандық мәліметтерге назар аударып, нені сұрап жатқанын анықтаймыз. Бұл есепте Әмина 80 ұпай жинаған, ол белгілі. Ал Ардақтың неше ұпай жинағаны белгісіз. Ол Әминадан 27 ұпай кем жинапты. Мынау Ардақ. Есеп Ардақтың неше ұпай жинағанын сұрайды. Әминанікі 80 ұпай, Ардақтікі 27 ұпай кем. Демек, Ардақтікі аз. Аз санды табу үшін үлкен саннан кіші санды азайтамыз ғой. 27 ұпай кем десе, демек, 80-нен 27-ні азайтамыз. Видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Рахмет.